Мамандар айналымға шыққан жаңа дизайндағы банкноттарды қолдану кезінде абай болуға шақырды. Олардың айтуынша, мұқият болмасаңыз, жалған ақша жасаушылардың торына түсуіңіз ғажап емес. Ол үшін купюралардың ерекше белгілері мен қорғаныш элементтерін жетік білу керек. Жаңа банкноталардың ерекшелігі қандай? Олардың арасынан жалған ақшаны қалай анықтау керек? Әріптесім Серік Селеубайлы мамандар кеңесін тыңдап қайтты. Былтыр қаржылық мониторинг агенттігі 2000-ға жуық жалған банкнотаны айналымнан шығарды. Оның жалпы сомасы 55 миллион теңгеден асқан. Ішінде ұлттық валютамыздан бөлек ақш доллары, еуро мен Ресей рублі бар. Бұл әсіресе қазір саудагерлер онлайн аударымдардан бас тартып, қағаз ақшаға көшіп жатқан шақта сақ болу керегін білдірсе керек. Сондықтан Атамекен бизнес арнасының түсірілім тобы жалған купюраларды анықтайтын зертханаға барып, мамандардан кеңес сұрады. Дәл қазір менің қасымда криминалистика басқармасы басшысының орынбасары Мансұр Омарбеков отыр. Маманнан біз қандай валюталарды қазір көбіне қолдан жасайтын сұрап көреміз. Қандай теңге номиналдарын көбірек кездестіріп жүрсіз жұмысыңызда? Наиболее часто распространенными поддельными купюрами являются 2000, 5000 и 10 тысяч тенге. Оларды қалай анықтауға болады? На что стоит обратить внимание, в первую очередь на вот эту неметаллизированную линию. Видите, края в поддельных купюрах имеются вырез неровный, края выреза имеют извилистую форму, а в оригинале мы имеем на просвет четкую ровную форму и четкое изображение узора орнаментального, а также номинала купюры. Также например, при изменении угла данные отсутствуют на определенный блеск, а на оригинальных купюрах имеется небольшой блеск. Также стоит обратить внимание на изображение птицы. Да. То есть на поддельных купюрах, видите, как бы мы ни вертели, она имеет коричневый цвет. На оригинальных купюрах, видите, как при изменении угла купюры она переливается от золотистого до зеленого цвета. Мамандар банкнотаның түсі анық және бояуы қанық болу керек екенін ескертеді. Сонымен қатар теңгені жарыққа тосқанда су таңбасы мен номиналдың цифрлық бейнесі көрінуге тиіс. Жалған ақшаны оңай ажыратудың тағы бір жолы қағаздың сапасына мән беру. Себебі ұлттық банк қолданатын технология өте қымбат болғандықтан алаяқтар сапалы көшірме жасауға мүдделі емес. Как правило, мы в дизайне банкнот стараемся интегрировать вот в тело самих банкнот самые последние пилотные разработки защитных элементов. Я считаю, что она абсолютно безопасна, подделок крайне мало. Обычно подделки такие используют в темное время суток, в основном пожилые люди попадаются в основном на эти подделки. А вот прям суперпрофессиональных подделок я, например, лично не видел. Әлемдік тәжірибеде банкноталардың дизайны мен қорғаныш элементтерін 5-10 жылда бір рет ауыстырып тұрған дейді. Бұл жалған ақша жасаушыларға тосқауыл қоюға бағытталған. Былтырдан бастап ұлттық банк жаңа сақ стилі сериясын айналымға шығара бастады. Бірінші 5000 теңге қолданысқа енді. Қызғылт сары түсті купюраның бет жағында қалықтап ұшқан құс пен өмір ағашының бұтағы, ал сырт жағында қалқан фонындағы бүркіт бейнеленген. Жаңа үлгідегі банкноталар 2024 жылдың наурыз айында ғана жаппай айналымға түседі. Сондықтан оларды қолдан жасау фактілері әлі тіркелмеген. При изготовлении данной купюры применялись современные защитные средства, такие вот мы сейчас можем видеть. Это золотое интаглио на гербе Республики Казахстан, локальный водяной знак с номиналом купюры, метка для людей со слабовидящих людей, которые находятся, она имеет рельефную структуру, которую можно ощутить на ощупь. Сонымен қатар жаңа банкнотада түсі құбылатын қорғаныш жібі, голографиялық белгілер мен спарк элементі бар. Осы қарапайым белгілер жалған ақшаны бірден анықтап, алаяқтарға алданбауға көмектеседі. Серік Селеубайұлы, Марат Бейсев, Атамекен бизнес.